Сәлеметсіздер ме? Мен бүгін сіздерге жасанды интеллект арқылы қалай фотоны сөйлетуге болатынын талдаймыз. Іздеу жолағына кіріп, DID деп жазу керек. Бұл тегін платформа. 20 видеоға дейін сіздер қолдана аласыздар. Одан кейін қайтадан аккаунт тіркесеңіздер болады. Ең бірінші әрине тіркеліп алу керек. Одан ары басты беттен қазақ тілі немесе орыс тіліне аударып алуға болады. Мінекей, создать видео дегенді басамыз. Сары жоғары жағында тұр. Содан кейін дайын аватарларды пайдалануға болады. Немесе қосу белгісін басып, өздеріңіз таңдаған қандай да бір фотоны таңдауға болады. Сіздер қазақ тілін таңдау керек боласыздар. Және де бұнда екі дауыс ұсынылады. Дәулет және Айгүл. Әрине, Абай атамыз ер азамат болғандықтан, ер адам дауысын қоямыз. Мәтін енгізесіз. Мен жазатын мәтін жаңа оқу жылы құтты болсын, мысалға. Ендігі кезекте экран оң жағындағы сары батырманы басамыз. Міне, видео дайын болды. Керектеріңізге жарады деп ойлаймын. Қош сау болыңыздар.